Келер жылы Қазақтың ұлы ақыны Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойы кеңінен аталып өтеді. Қазір мемлекеттік комиссия құрылып, дайындық шаралары пысықталуда. Бұл датаны ЮНЕСКО мен Түрксой ұйымы аясында да тойлау қарастырылған. Абай еліндегі дайындық жайлы осы өңірдегі тілшіміз Болат Көкенайұлы баяндайды. Абайдың 150 жылдық мерейтойы тәуелсіздік алғаннан кейін қазақ елін алғаш әлемге паш еткен айтулы оқиға болды. Елдің абыройын асқақтатқан сол дүбірлі тойда іске қосылған Абай Шәкәрім кешеніне бүгінде жер шарының түкпір-түкпірінен ағылған жұрт көп. Данышпан ақынның 175 жылдық мерейтойына байланысты мұнда да іргелі жөндеу жұмыстары қолға алынбақ. 200 миллион ақша көлемінде қазір ақша қарастырып жатыр. Бұл және қайта жаңарту мекемесі арқылы осы кешенге күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізу. Онымен бірге біздің жалпы мақсатымыз шетелден келетін туристіміз бар, өзіміздің еліміздегі туристер бар, жалпы Абай рухына тағзым етіп келетін, Абай мұрасына тағы да бір назар салғысы келетін адамдарға біз қолдан келгенше жағдай жасалу керек. Яғни музей халықаралық дәрежедегі заман музей болу керек. Қарауыл Семей трассасы орта жөндеуден өтті. Оған 2 миллиард 487 миллион бөлінді. Қазір уақытта жолымыз толық жөнделіп бітті. Жол жақсы. Оның сыртында былтырғы жылы Кеңгірбай би ауылында, осы ауданымызда бір ғана ауылда мәдениет үйі жоқ еді. Оған да облыс тарапынан қаражат бөлініп, облыс бюджеттен қазір уақытта осы сентябрь айында оны іске қосамыз деген жоспарда бар. Қараулы ауылының тұрғыны Құсман Берлешев Абайдың ұрпағы. Келесі жылы 175 жылдық той өтеді дегелі дегбірі қашып, Жидебайда жиі болады. Оның ойынша бұл шара еліміздің мәртебесін асқақтатып, әлемге танылар тағы бір мүмкіндік. Былтыр осы өңірге 100 мыңға жуық турист келсе, биыл жарты жылдың өзінде ғана 50 мыңнан астам саяхатшы сапарлапты. Тағзым жасап жаңғыз ғана біздің қазақ елі емес, анау Германиядан келді. Бавария менен Берлиннен келген немістеріңіз осында келіп тағзым жасап. Кәдімгідей біз дейді Гетені білген кезде Гете мен Абай атаны қатар қоямыз да біз қазіргі уақытта сол кісінің шығармаларының бәрін жатқа айта аламыз дейді. Атамыздың айтатын қара сөздерінің бәрі біздің бағдаршамымыз, сол жолмен жүруіміз керек. Абай атамыз ерекше жоба мен қала мәдениетіне сәйкес осы үйді салдырған. Өмірінің соңына дейін осында тұрып қара сөздерін, аудармаларын жазды. Ал өзі дүние салған соң немересі Әубәкір тұрды. Қазір музейде 50-ден астам данышпан ақын өзі тұтынған көне жәдігерлер бар. Мәдениет және спорт министрлігі мұндағы мол мұраны үш тілдегі аудиогид, мультимедиалық қондырғылар арқылы жас ұрпақ пен шетелдік қонақтар назарына жаңаша ұсынуды жоспарлап отыр. Хакім Абай дүниеге келген мекен сырт Қасқабұлақ. Әкесі Құнанбай қажы әулетімен жерленген жер Ақшоқы. Болашақта осындай тарихи мекендерге аудан және облыс басшылығы инфрақұрылымын жақсартып, асфальтталған тасжол салуды жоспарлап отыр. Бұл өз кезегінде туристер санының одан әрі көбеюіне ықпал етпек. Болат Көкенайұлы, Берік Жобалайұлы, Хабар 24, Шығыс Қазақстан облысы Абай ауданынан.